Ассаламу алейкум, Арман Асқақ, Иман Берік, Қазақ елі. Күн қайырлы болсын, құрметті көрермен. Төл арнада өзді ән, сұрлы сұхбат, танымдық деректер мен қызықты ақпарлар сынатын жаңа күн бағдарламасы. Жаңа күннің бүгінгі жүргізушілері мен Бекзат Есқалиев және әріптесім Сұлушаш Мадиярова. Бүгін қараша айының 6-шы жаңасы апта күні сейсенбі. Сейсенбіде ойға алған бастамаларыңыз оңынан болсын деген ниетпен біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Хабарымыздың шымылдығын әдеттегідей әсем әнмен ашамыз, қабыл алыңыздар. Семенен соң арнамызға жаңадан қосылған көрерменге сәтті күн тілейміз. Арнада жағымды жаңалықтар мен танымдық ақпарат сынатын жаңа күн бағдарламасы біз хабарымыз жалғастырамыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен құлағдар етіп өтсек, бүгін өңірімізде күн райы аздап бұлтты болады деп күтілуде. Күндіз ауа температурасы 13 градус 0-ден жоғары болса, кешке 2 градус жылылықты көрсетеді. Ал қазір кезек жылды жорамал айдарында, сейсенбіде баршамызда қандай тосын сыйлар күтіп тұр екен, оны астрологтар жасаған болжамнан бірге білейік. Тоқты.
Бүгінгі күн тосын сыйларға толы. Сіз көптен көрмеген достарыңызбен ойда жоқта кездесіп қалуыңыз мүмкін. Торпақ. Оқу білім кітапта деген. Көбірек оқып, біліміңізді тереңдетудің жолдарында қарастырыңыз. Егіздер. Бүгін бар мүмкіндіктеріңізді пайдалана алсаңыз, ойлаған армандарыңыз іске аса бастайды. Қол үшін бергісі келген жанашырлардан бас тартпаңыз. Шаян. Батыл қадамдарға барудың қажеті жоқ. Одан гөрі жиналып қалған ұсақ түйек проблемаларды шешуге тырысыңыз. Арстан. Досыңызбен тым жақындасып кеткендейсіз, мүмкіндігіңізше араны алыс ұстағаныңыз дұрыс, әйтпесе артық әңгіме араздыққа әкелуі ғажап емес. Бикеш, бүгін абыройыңызды асқақтатып, беделіңізді биікте түскеніңіз дұрыс, осы уақытқа дейін бітпей жүрген жұмыстарыңыз шешімін табуы ықтимал. Таразы. Бойдағы талант, шешен сөйлеуге шеберлік, адам бойындағы жақсы қасиет, бірақ басшылық алдында тілі мен жағына сүйену жақсылық әкеле бермейді. Сарышаян, бүгінгі күн ішкі ойларыңызды жүзеге асыруға қолайлы кезең, бірақ ақырын жүріп анық бас дегенді естен шығармаңыз. Мерген, сыртқа сыр шашпағаныңыз дұрыс, ал кешке эстетикалық жұмыстармен айналысуға қолайлы. Бұл көңіл күйіңізді көтерумен қатар, алдағы күндерге үлкен мүмкіндіктер ашпақ. Тауешкі. Бүгінгі күн жағымды естелікпен есте қалмақ, ал үй шаруасының біраз бөлігін туысқандарыңызбен бөлісуге мүмкіндік мол. Суқұйғыш. Бүгін атқаруға тиісті шаруаларыңызды тізбектеп қағазға түсіріп қойыңыз. Керек десеңіз, оны көзге көрінетін жерге іліп, істеген жұмысыңызға орай өзіңізге есеп беріп отырсаңыз да артық етпейді. Балықтар, көңіл күйіңіз ерекше болмақ. Тіпті өмірде мүмкін емес нәрселердің өзі мүмкін болатындай сезіледі. Кәдімгі бала қиялға қанат қағып, таңғажайып сезімде боласыз. Телефердегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қоңыр күздің ең соңғы айы қараша ызғарын көрсетіп, қабақшыта бастады. Күнде лезде суып кетті, ал біздер күн райы құбылмалы болғандықтан не керімізді білмей дал боламыз. Мұндай жағдайда сырт киімді дұрыс таңдай білу қажет. Әйел затының мүсінін айшықтап, нәзіктігімен табиғатына біткен асыл қасиеттерін өрнектеудегі киім үлесі айрықша маңызға ие. Қақаған қыста да, жадыраған жаз бен көктем көз мезгілдерінде де сәннен шықпауды, сонымен қатар жанға жайлы, денеге ыңғайлы киінуді құп көретін қыз-келіншектер қашанда сән үрдісінен тысқары қалған емес. Жалпы, күздік киімдерге жемпір кардигандар, пальто, сондай-ақ жеңіл күртелерден бастап, көптеген тері түрлерден жасалған киімдер жатады. Пальтоның ерекшелігі мына жерінде норкамен и жағасында писец болып табылады. Осы биылғы топтамада жаңа топтама болып тұр біздегі. Биылғы трендте қалың киімдер өте ыңғайлы әрі сәнді. Айта кетейік, биыл панчо үлгісіндегі киімдер, жамылғылар, тоқыма түріндегі түрлі жемпірлер, кең тұратын күртелер, тондар, тор болып келетін костюм шалбарлар, сондай-ақ сәннен қалмайтын классикалық плащтар мен пальтолар сәнде. Кез келген жастағы қыз-келіншектерге арналған киім үлгілері бар. Оның ішінде мынаны атап айтатын болсам, лазерный плащ, яғни үлкен возрасттағы әйелдерге арналған. Мәселен, мына плащтың жағасы норка деп аталады. Бұл лазер деп аталады, ал жеңі тастармен өрнектелген. Адам көркі шеберек. Сәнді киім үлгілерін таңдағанда, денсаулық жайында ұмытпағандарыңыз абзал. Ал сіздердің талғамдарыңыздан шығатын жылы да сәнді киім үлгілері әрбір киім дүкендерінен табылады деген ойдамыз. Тікелей эфирде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы хабарымыз жалғастырамыз. Дана қазақ қарттарын қадірлеген ел ардақты деп бекер айтпаса керек. Өйткені әрбір қария сарқылмас қазына, баға жетпес
құнды байлығымыз. Қазыналы қарттарымызға қандай құрмет жасасақ та жарасады. Дұрыс айтасың, Сұлушаш. Біздің аймағымыздың ардагерлер кеңесі осы еңбек ардагерлеріне арнап, жыл сайын еңселі елордамызға танымдық экскурсия ұйымдастыруда. Оның үстіне сен өзің жақында ғана сол ардагерлерімізбен бірге болып, бас шаһарымызда болып қайттың, солай емес пе? Иә, еңселі елордамыздың 20 жылдығына және өзіміздің қаламыздың 200 жылдығына арналған саяхат бұл тамыз айынан бастау алған. Жалпы осы саяхат туралы толығырақ студиямызға келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білсек. Көзқарақты көрермен, студия меймандарымен таныс болыңыздар. Облыстық ардагерлер кеңесінің менеджері Сандуғаш Тынымбаева, сондай-ақ дербес зейнеткер, еңбек ардагері Кентай Жолдасбаева. Қадірменді көрермен, қонақтарымызға қояр сауалдарыңыз болса, бізбен байланысыңыздар, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 279020, қала коды 7242. Студиямызға қош келдіңіздер, Сандуғаш Оспанқызы. Жалпы жақында сіздердің ардагерлер кеңесінің ұйытқы болуымен осы еңселі елордамызға танымдық экскурсия ұйымдастырып қайттыңыздар. Осы сапар туралы бір кеңінен ақпарат бере отырсаңыз. Биылғы жыл мерейлі белестер жылы болды. Атап айтатын болсақ, Ерке Есілдің бойындағы Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай және Сұлу Сырдың бас қаласы Қызылорда қаламыздың 200 жылдық мерекесіне орай біздің облысымыздың басшысы Қырымбек Көшербай Елеуұлының қолдауымен Сыр елінің ағасы, мемлекет қоғам қайраткері Абыз ақсақалымыз Селбек Шақаманұлының бастамасымен осы биылғы жылы 250 ардагеріміз Астана қаласының бас қаласы жаңарған, жақсарған бас қаламыздың көрікті жерлерін тамашалап қайтты. Жалпы тамыз айынан басталды ғой бұл экскурсия. Қанша ардагер барды? Жалпы түрлі саланың ардагерлері іріктеліп алынды ма? Жалпы қалай болды? Бұл жобаға 250 ардагер Қызылорда облысының 7 ауданынан, Байқоңыр қаласы мен Қызылорда қаласының 250 ардагер қамтылды. Оған тыл еңбек ардагерлері, батыр аналарымыз, Чернобыль, Семей, Ауған соғысының зардап шеккен азаматтар қатыстырылды. 250 ардагер тамыз, қыркүйек, қазан айларында қамтылды. Сандуғаш Оспанқызы, енді біздің білуімізше осынау игілікті бастаманы еліміз бойынша біздің аймағымыз алғаш болып қолға алыпты. Енді осынау ардагерлерді Астанаға апару бұл қаншалықты маңызға ие жалпы? Бұл жерде былтырғы жылы Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне 250 ардагер қатысты. Бұл уақытта да аймағымыздың өсіп өркендеуіне өз үлестерін қосқан, қоғамға белсене араласқан ардагерлеріміз қамтылды. Биылғы жылы Астана қаласын көрмеген, білмеген, Селининград кезінде ғана болған кісілер басым көпшілігі Астана қаласын биыл өсіп өркендеген дегендігін тамашалап қайтты. Маңыздылығы, ерекшелігі сол Астана қаласын көрмеген, білмеген кісілер барды. Алда 90-нан асқан кісілер, жастары 65 жастағы кісілер қамтылды. Енді осы ретте Астана туралы дайындалған арнайы бейне ақпарат бар еді, соны тамашалап алсақ. Бағаналы ордамыздың басты символы бәйтерек. Кезінде бас қаланың құрылысы осы монументтің қасынан басталған еді. Ал бүгінде тұрғындар мен туристер тынығатын көрікті де көркем орын ретінде танымал. Алаштың алғашқы астанасынан келген ардагерлердің саяхат сиелі де дәл осы жерден бастау алды. Бар қазақтың азат халық екенін айғақтайтын Астанаға Күлжан әжейдің алғаш келуі. Бұрын теледидардан ғана көріп тамсанса, бүгін міне арманы ақиқатқа айналып, төр қаланы өзі көріп тамашалады. Айдыны асып, көңілі тасыды. Бір сәт бәйтеректің биігінен қарап, болашаққа көз жіберді. Жас әрі жасампаз шаһардың жамалы бөлек жайнаған ордаға айналғанына тамсанды. Астанаға мен бірінші келуім. Ең бірінші 74-ші жылы Сенеград болып тұрғанда келдім. Ол кезде Астана деген көлшік, жаңағы мәйді-мәйді көл, орман ар жағында сондай болатын тұғын. Құрбақалар бақылдап жүретін, сондайды көрген. Қазір енді қарап тұрым, көп өзгерген, сонда мен қуаныштымын.
Ақмешіттен ат аздырып, таға тоздырып келген ардагерлер елорданың жеткен жетістіктерін көріп, кеуделерін мақтаныш сезімі кернеді. Аспанмен астасқан ғимараттар, кең көшелер, сәнді стеллалар, еңселі ескерткіштер. Аңдап қарасақ, Астанаға өткен мен бүгіннің бояуы сіңген сияқты. Қазақтың рухани жаңғыруының өзі Астанамен астасып жатқандай. Бір сәт Ақмешіттің ардагерлері осындай пікірлерін айтып, ортаға салды. Еңсетіктеп жүретін елордамыздың елдің жүгін көтерген елбасымыздың барына қуанып, тәңірге тәубелерін айтты. Астанаға келіп, үлкен қуанышқа ие болып атырмыз. Бұл келген біздің өте ерекше саяхат болды. Жер-жердің бәрін көрдік, Астанамыз өскен, көркейген, ғимараттар салынған, соған бәрін көзімізбен көріп, қуанып атырмыз. Біз рахмет айтамыз, осыны ұйымдастырушы қызметкерлерге, әкімшілікке, әсіресе облыс әкімі Қырымбек Көшербаевымыздың қолдауыменен қаражат бөліп осындай көңіл бөлуіне ардагерлердің үлкен рахмет айтамыз. Астананың күніне айдан айға, жылдан жылға өзгеріс бар екенін байқап отырмыз. Өте қуаныштымыз. Талайларды тамсандырған таңғажайып шаһардағы экскурсия Думан мұхит аралында жалғасты. ТМД-да баламасы жоқ нысанда ардагерлер теңіз жәндіктерін тамашалап, дән риза болысты. Иә, елорда елді елеңгеткізетін ауқымды алаңға айналған. Мұны Назарбаев орталығынан да анық байқауға болады. Себебі мұнда тарихи топтамалар мен соңғы ғылыми жетістіктер шоғырланған. Орталықта түп тамырымыз бен мәйекті мұратымыз бен кеңінен танысқан қариялар шараны ұйымдастырушыларға алғаусыз алғыстарын білдірді. Елбасымыз Назарбаевтың кітапханасы мен үлкен қорына келіп отырмыз. Жақсы-жақсы әсерде қалдық. Астанаға қарап Қазақстанның жалпы күшті қарқынды дамып келатқанын куәсі болдық. Әрбір саланың ардагерлері Астана қаласына келіп, мәре-сәре болып баладай қуаныштары қойындарына сыймады деп айтуға болады. Ардагерлеріміз жақсы алған әсермен сыр өңіріне аттануда. Ұлылығына Европа елеңдеп, Азия аңтарлатын Астананың 20 жылдығына арналған танымдық саяхат барша ардагерлердің көңілінен шықты. Ардагерлерін ардақтап, бас қаласын бағалауға бағытталған бұл экскурсия алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Шаш бейне сюжетіңді мөлдіретіп, мөлтек қылып, әдемі қылып берген екенсің. Біраз ақпарат алдық. Енді осыса бізбен байланысқан көрерменіміз бар екен. Айтар ойын тыңдасақ, сәлеметсіз бе, біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба, Құлшаш ханым, Сандуғаш ханым. Сізге сұрағым, Ұлы Отан соғысы ардагері Шілебаев Сейітхан, Жанысов Төлеген деген аталарыңыздың үйінен, әуелі өліге иман тіреген береке Сейітхандардың тағы да алдынан жарылғасын дейміз. Айтайын деген сұрағым, Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне осы мерекелерге орай қандай іс-шаралар болады екен алдағы уақытта? Рахмет. Сау болыңыздар. Сандуғаш ханым, мен сізге сияқты бұл сұрақ. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне байланысты бұл Астананың 20 жылдық мерекесіне орай ол Ұлы Отан соғысының ардагерлері пойыз жол сапарға 6 күндік іс сапарға жарамағандықтан біз тыл еңбек ардагерлері деп қана қамтыдық. Ол кісілер енді қаланың төңірегіндегі іс-шараларға қатыстырылады. Енді алдағы мерекелерде ұйымдастырылады. Алдағы мерекелерде қатыстырылады. Енді қандай іс-шаралар тәуелсіздіктің 16 желтоқсан тәуелсіздіктің күніне орай жастармен кездесуге байланысты Ұлы Отан соғысының ардагерлерін мектепішілік кездесулерге қатыстырылды. Енді бүгін біздің ортамызда сондай-ақ Кентай әжеміз отыр. Кешегі сапарда бұл кісі де қатысып айтты. Кентай апа, жалпы мынау арқа аңырап, тұран тұнжырап, қанжығамыз, қан таралымыз тар болып тұратын замандар артта қалды ғой. Қазір Аллаға шүкір азат еліміз, айбынды Астанамыз бар, еңселі елордамыз бар. Елордамызда біздің елбасымыздың қолтаңбасы бар. Кеше өзіңіз барып қайттыңыз, көріп қайттыңыз. Жалпы қандай әсер алдыңыз? Бірінші, осы жерден аттанарда жалпы ардагерлердің қойында қуаныштары сыймай қойындарына солай мақтанып бір-бірлеріне біз бара жатырмыз Астанаға деген сөздер айтылып жатты. Оған риза болып отырдық және түскеннен кейін жақсы гостиницаға орналасып, одан ең бірінші Қазірет Сұлтан мешітіне барып, дүниеден озған кісілердің бәріне атын атап, Сейілбек Шахуманұлы марқұмның атын атап Құран бағыштадық ардагерлер. Сол Құран бағыштап шыққаннан кейін бейбітшілік
сарайына келіп, таң тамашалап, бұлдан көрмеген қызықтарды көріп, ардагерлер әр қайсына мақтанып, мінекі біз көрмеген Астанамызды өзіміз көріп, көзбен көрдік, телевизорден көргендеріміз бар еді. Соны көзбен көріп, қуанышта жүрміз деп, бәрі жақсы отзыптер айтып отырды. Одан кейін шығып, келісім бейбітшілік сарайында әрбір бұрынғы кездегі, өткен кездегі вақиғаларды көрген кезде қатты не қылдық, қиын жағдайларды көріп, қиын алдық. Алла Тағала ендігі жерде бізге бұндай жағдайды басқа бермесін деп, көрген әрбір ескерткіштерді көргенде өзімізше бір-бірімізге пікірлесіп, әр кезде аспанымыз ашық болып, жастарымыз өсіп келе жатқан тек бейбітшілік заманда ғана өмір сүрсе екен, ойлаған мақсаттарына жетсе екен деген пікірлер алысып отырды бір-бірімізбен. Біздің осындай мақсатқа жеткізген Сейілбек Шауқаманұлы марқұмның арқасында деп есептейміз. Осы кісі осы республика бойынша тұңғыш рет ардагерлерге көмек көрсетіп, қолынан келгенше жақсылықтар жасап, қанша мекемеге барып, жүріп, оны айтып, ақша түсірудің өзі қиын жағдай. Осы кісінің арқасында, облыс әкімінің арқасында енді болып жатқан жағдай деп есептейміз өзіміз. Бұл кісілерге рахмет айтамыз. Одан шыққаннан кейін өзіміздің пікірлерімізді айта отырып, бұл не деген сұмдық нәрсе, қазір қарап отырсаң, Астанамыздың құрылғанына 20 жыл, өзіміздің туған Қызылордамыздың құрылғанына мысалы 200 жыл мерекенің арқасында аспанымыз ашық бейбітшілік заманында болып жатқан уақиға деп бір-бірімізге айтып, сол жерде пікірлесіп отырдық. Одан кейін келіп, Байтеректі көріп, Байтеректі де тамашалар, өмір көрмеген жеріміз еді. Біз көргенде телевизорден таңғалып отыратын едік, міне бұған да шықтық келдік деп рахметтерін айтып отырды. Қуанып, балаша қуанып, әр жерге барып сол мағлұмат алып, көріп, өздері мақтанып, біз келдік. Мінекі біздің облыс әкімінің арқасында, Сейілбек Шауқаман марқұмның арқасында осындай дәрежеге жеттік деп шындықтарын айтып, сол жерде алғыс айтты. Әсіресе ардагерлер кеңесі ұйымының жалпы істеген жақсылықтары ардагерге. Күләй Сағынды, күнаран бұл жерде мақтап айтуға болады. Сандуғашты айтуға болады. Өзінің еңбектеріменен, өздерінің маңдайкерлерімен ардагерлерге сонда қызмет атқарып, алдына түсіп, апа көке деп, сонда жақсылықтар жасап, жүгіріп жүрді. Жаспын деген жоқ. Күләй Сағындықтың еңбектері бағалай айтып отырды ардагерлер. Осы кісінің арқасында, Шауқаман Сейілбек марқұмның арқасында көп деген жұмыстар атқарылғандығын, әлі де сол арман қарата жалғасады деген үміттеміз. Кентай апа, енді сіз жаңа жоғарыда бір сөздеріңізде айтып кеттіңіз, Астанаға үш рет бардым дедіңіз. Жалпы өзімнің бір тірліктеріммен осы алғаш баруым дедіңіз. Енді бұдан 5 жыл бұрын немеремнің бір жетістігіне қуанып бардым деп те айттыңыз. Жалпы Астана қаншалықты өзгерген? Бұл экспо-дан кейін біраз өзгеріс бар. Менің көргенде 5 жылдың өзінде біраз өзгеріс болған. Үйлер, зәулімдерім, үйлер салынған, көп нелер салынған, мысалы, қанша тұрларының нелерін көріп атырмыз. Бұл көп өзгеріс болған. Осы елбасымыздың арқасында осындай жағдайға жетіп, осындай ардагерлерді ардақтап, бізді сондай күнге жеткізген үшін дені сау болсын дейміз елбасымыздың. Әр уақытта да аспанымыз ашық болсын, бейбітшілік заман болсын. Бұрынғы өсіп келатқан жастар енді тек қиыншылық көрмей, жақсылық көрсін дейміз. Енді қуанып жатырмыз елбасының. Жолдауында көп мәселелер қамтылған, оны қысқартып айтып жатпай қояйын. Келер жылдықпен жастар жылы деп айтылып отыр, оған да қуанып отырмыз. Көп мысалышының оқушылары студент болар деп үміттенеміз. Не мақсат етсе, сол мақсатына жетсе екен деп тілейм. Әсіресе менің айтатыным облыс басшысына енді сайланып жатқан осы ардагерлер кеңесінің жұмысы жақсарса, әрмен қарай ардагерлерді қуаттап отыра берсе, ардагерлер мақтанып жүре береді деп ойлаймын. Баяғы анау Исатай басшы мен қосшы дейтін махамбеттер Еділдің бойы Ентуға ел қондырсам деп едім, жағалай қонған сол елге мал толтырсам деп едім деп армандап кеткен ғой. Мынау енді Есілдің бойына елбасымыз еңселі елордамызды тұрғызып,
сол жолда етегін төсек жеңін жастық қылып жүріп, көп еңбек етті. Еңбек сіңірді, еңселі ел ордамыз бой көтерді, Аллаға шүкір. Сол елбасымыздың бір сөзі бар. Болашақта мынау компьютерден бас алмайтын азаматтар дейді, адамдар кітап оқитындарға қызмет ететін болады дейді. Енді біздің білуімізше, сіз 30 жылдан астам осы ғылым білім саласында тер төккен жансыз. Жалпы қазіргі жастардың, мынау жастар жылы деп жатсыз, қазіргі жастардың осы ғылым білімге деген құштарлығы қаншалық сіздің ойыңызша? Енді ол жастар өзінің әлдерінің келгенше мен қарап отырам. Кітап оқымаса да сол компьютерге үңіледі, содан мағлұмат алады, одан көрі оқып білген дұрыс сияқты менімше. Сол есте қалатын сияқты. Заманына сәйкес енді бәрі де дұрыс қой. Сол кітапты оқыған негізі көп мағлұмат береді. Өзіміз жас кезімізде кітапты көп оқитын едік, мынадай тақырыпта оқып беріңдер дейді, романдарды оқитын едік. Сондай болып жетілу керек негізі жастар. Көзбен көріп дегендей оқып біліп, сондай саятсатты да осы көзбен көріп оқып білген жақсы меніңше. Енді осы ретте бізге тікелей эфирге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, соны байланысқа қоссақ. Тыңдап тұрмыз көрермен. Құрметті Кентай апа, біз сізбен замандасызбан менің жасым 77-те мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз өте жақсы асып жатырсыз, біз қуаныштымыз әрине. Келбек Шоқыманов ағамыздың атқарған осындай дәрежеге жеткізген облыс көлеміндегі ардагерлердің осындай дәрежеге жеткізгеніне қуаныштымыз әрине. Сосын жалғасын өз жоқтың көз жоқ демей Күләй қарындасымыз, Сандуғаш қарындастарымыз жалғастырып кешегі жаңа жаңадан келіп жатқан ардагерлер кеңесіне келіп жатқан азаматтың басшы болып келатқан азаматқа дейін көп жұмыс істеп жатыр. Дегенмен де мен сізден мынадай бір сұрақ қояйын деп едім. Мынау осы біздің Сейілбек ағамыздың орнына келіп жатқан азаматымыз, ініміз ба ағамыз ба, сол кісінің қандай күтеміз, не күтеміз, бірдеме не күтіп отырсыз? Енді менің өзім ойымша ардагерлердің бәрі де, конечно, бұрынғы болып кеткен жағдайды аңсайды. Соны жойылтпай, мына Күләй Сағындықовна жолдас бар, Сандуғаш баламыз, қызымыз бар. Осылар әрмен қарай жалғастырып, жаңа келген кісілерді сол жұмысты атқарады деп ойлаймын, сенім білдірем. Иә, орында бар оңалады дейді. Орында бар оңалады дейді, енді әрине. Амал жоқ қой енді, не істейік, келгесін сол жұмысты әрі қарай ілгері жылжытып, бұрынғыдай сол жұмыс жүреді деп ойлаймын өз басым. Енді Сандуғаш ханым, бұл танымдық саяхаттан бөлек, жалпы облыс ардагерлеріне, жалпы бұдан бөлек тағы да қандай шаралар атқарылып жатыр ардагерлердің әл-ауқатын арттыру үшін? Бізде ардагерлеріміздің әл-ауқатын арттыру үшін жыл басынан бері қоғамдық келісім нығайтуға арналған әлеуметтік маңызы бар іс-шаралар деген тендер дейміз ғой қазір, сол тендерге түсіп, 8 мемлекеттік мерекелер бар, 8-ші Наурыз, 22-ші Наурыз, өздеріміздің ардагерлерге арналған форумдарымыз, рухани жаңғыруды өткізіп жатырмыз, мектепте жастармен кездесу, ардагерлердің кездесуі, одан қалды 9-ші мамыр жеңіс күніне орай, жақында 1-ші қазан қарттар күніне орай қарттарын қадірлеген деген қарттымыздың қазынасы бар деген тақырыпта мерекелік іс-шаралар өткіздік. Ендігі алдағы уақытта осы қараша айында даналық ғибратты сөздер деген облыстық байқау өткіземіз. Ол байқау аудандық қалалық ардагерлер арасында өткізіп, солардың жеңімпаздары облыстық байқауға қатыстырылады. Құдай қаласа осы қараша айында 16-шы желтоқсан тәуелсіздік күніне орай мүмкіндігі шектеулі азаматтармен біз жылда спорттық жарыстар өткіземіз. Әуесқой ардагерлер арасында да спорттық жарыстар өткіземіз. Шахмат, бильярдтан, тоғызқұмалақ, шашка, балық аулаудан барлығынан өткізіп келе жатырмыз біз ұзақ жылдар уақытында. Енді Сандуғаш ханым, былтыр біздің білуімізше бүкіл әлем көз тіккен Экспо 2017 көрмесіне де осы бір топ ардагерлер барып саяхат жасап қайтты. Енді осы туралы да толығырақ айтып өтсеңіз.
Да, осындай саяхат жамбағана айтып өттім. Оған енді іріктелген ардагерлеріміз. Ардагерлерімізді жалпы бөлмейміз, бірақтан да сол экспо қалқаралық көрмесіне облысымызға еңбегі сіңген, аймақта өз өркендеуіне өз үлестерін қосқан, қоғамға белсенді араласып келе жатқан 250 ардагерлеріміз барды. Жет ауданнан қаланың төрағаларының барлығы қамтылды. Биылғы жылы ешқандай көрмеген, білмеген кісілеріміз барды. Сол айырмашылығы, былтырғымен биылғының айырмашылығы сол. Бұл танымдық саяхат әлі де жалғасын табады ма? Енді болашақта жаңа келіп жатқан осы кезектен тыс пленумымыз өтіп, 23 қазан күні Селбек ағамыздың орнына Дүйсенбаев Серік Әбішұлы деген төрағамыз сайланды. Осы Селбек ағамыздың бастаған ісін әрі қарай ағамыз жалғастырады. Құдай қаласа барлығымыз бірлесіп жалғастырып, осы іс жобалар атқарылады деп ойлаймын. Кентай әже, енді өзіңіз мынау облыстық ардагерлер ұйымы тарапынан атқарылатын қандай шараларға қатысып тұрасыз? Жалпы мына жастарды, өскелең ұрпақты отансүйгіштікке, патриоттыққа баулуда қандай шаралар атқарып жатыр ардагерлер? Ардагерлердің мысалы көп жақсылықтар істеген деген ғой. Енді демалып атыр ардагерлердің көбісі. Сол жерде жатып, демалып, емдерін алып, сондай жатқан кезде енді шараларға қатысып, өзімізде көзімізбен көріп, рахметімізді айтып тұрамыз. Сосын мына жас балдарға айтып отырамыз. Кездескенде, шақырған кезде барыңдар, концерт қоюға болсын, не болсын, көмектесіп тұрыңдар дейміз, мүмкіншілігі болса. Концерттер қойылады, шара жақсы жүргізіліп жатыр енді. Бұрыннан өзгой жүріп қойылатын, енді бұлай қарата да солай шаралар жүре береді деп ойлаймын. Енді балдарға өсиет айтып отыру керек, үйде де айтып отыру керек. Жалғыз мектепке ғана сеніп қоймай, үйде де айтып отырса, балдардың шамасы санасында қалады, құлағына құйылады дегендей. Айта беру керек, айта беру керек, қазір жастарға көп айтқан жақсы нәрсе деп есептеймін. Күнде айтып отырамыз не нәрсені. Мынандай, мынандай үлкен кісілердің мынандай атқарған еңбектерін айтып отырамыз. Ұлы Отан соғысында қаза тапқандарды айтамыз. Соның өзі де көп көмек қой деп ойлаймын мектептің ұстаздарға. Өзім ұстаз болып жұмыс атқарғаннан кейін. Сонда тілектер тілеп отырам балдарға. Кісінің алдынан кесе өтпеңдер, оның өзі тәрбие. Айтады, ой, мектепке апарып тастады дейді, мектепке сенім артылдың керегі жоқ. Бәрі үйден отбасынан басталады дейді, үйден айтып түсіндіріп отыру керек мен нәрсені. Жалпы атам қазақ өзі біреудің ала жібін аттама ұят болады, ол болады. Осы үш ауыз сөзбен ақ ия ұлағат ұрпағын тәрбиелеп отырған ғой. Жалпы кезінде сүйген жарының сөзінен кейін жарға құлағы жастыққа тимеген бір жігіт әкесін дорбаға салып ауылдың шетіне апарып тастапты дейді айдалаға. Сөйтіп дорбасын тастап кетіп бара жатса әкесі айтыпты, балам, мен саған ренжімеймін, бірақ бір өтінішім бар, тек мына қапты ала кетші деп. Сонда оны не істеймін әке десе, ертең менің немерем сені осылай айдалаға апарып тастауға ниеттенеді ғой, сол кезде бұлғап керек болады дегенде. Атаңа не істесең алдына сол келеді деп, атам қазақ тәмсіл дейді. Сол үшін ардагерлердің осы көңілін көтеру үшін осындай игі бастаманы көтеріп жатқан Сандуғаш ханым, сіздерге кәсіптеріңізге береке тілейміз. Әрқашан да жұмыстарыңыз жемісті болсын. Елдің ертең үшін атқарып жатқан шаруаларыңыздың барлығын тек берекесін берсін. Аман сау болыңыздар. Қошеметтеріңіз. Гүлхая. Түнбесі көлділеп, кеудемді күйен билеп, менің ғарып жанымнан тұрғой таң сөйлеп. Көңілімде көп арман, жастықпеймін жанарда. Шақтағымға жарық көрдім жанымнан,
Жетекші арнада жаңа күн бағдарламасы жүгі нарда қазаны теңде болып көшпелі ғұмыр кешкен қазақ халқының өмірінде жылқының алар орны ерекше. Қазақ жылқыны ер қанаты ат деп нақылдап жеті қазынаның біріне балаған. Ал осы жануарлармен байланысты қаншама ұлттық ойындарымыз астасып жатыр. Ендеше назарларыңызға дәстүрлі ат спорты ойындары жайлы бейне ақпарат ұсынамыз. Аударыспақ салт аттылардың бірін-бірі ер үстінен аударып алу сайысы. Атты жақсы меңгерген тақымы мықты шабандоз аударысымен қатар күшін, шыдамдылығын жетілдіру үшін жан-жақта дайындалады. Аударысу кезінде қарсыласына ауырту әдістерін қолданбайды, атты ұрмайды, денесінде ат әбзелдерімен ер тұрманда үшкір қатты заттар болмайды. Шабандоздар етік киіп, шалбарланып, кеудесін жалаңаштап, айқасқа қамшыны тістеп немесе қонышына тығып шығады. Топ бәйге аттың бабын қажет ете бермейтін ат шабыс түрі. Көбіне Наурыз мерекесінде, шілдехана, тұсаукесер, сүндет той, үйлену тойларда аста ұйымдастырылатын болған. Топ бәйгеге балалар да, ересек шабандоздар да қатыса береді. Сондай-ақ ұлттық ат ойындарының қатарында көкпар және теңгелу ойындары бар. Көкпар жігіттердің күш жігерін, төзімділігін, батылдығы мен ептілігін ат үстінде мығым отыруын қалыптастырады. Ал жерде жатқан теңгені атпен шауып келе жатып, іліп алу, теңге алу ойынының бас дәрежесі. Жамбы ату қазақ халқында кең тараған мергендік сынның бір түрі. Атпен шауып келе жатып, жігіттер екпінін бәсеңдетпестен құрулы бақан үстіндегі нысананы атып түсіру керек болған. Ереже бойынша жігіттер сүреде өз сәйліктерінің жанында болады. Төреші белгі берісімен олар аттарын тез ерттеп, шаба жөнеліп жолындаған нысаналарды атып құлатуға тиісті. Төрешілердің ұйғарымы бойынша нысаналар бірнешеу болады. Жорға жарыс төрт аяғын тең басқан бүлкілі майда біркелкі ырғақты шабысты жылқымен өнер көрсететін ойын. Шабыс кезінде шабандоздың астындағы ат алдыңғы және артқы аяқтарын бірдей тастап жарысады. Жорға жарысқа жасына қарамастан ер де әйел де қатыса береді. Егер жарыс кезінде аттың жорғасы бұзылса, шабандозға айып ұпай салынады. Келі эфирдегі бағдарламамызды одан әр жалғастырамыз. Елбасының бастамасымен қолға алынған индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында елімізде соның ішінде қойнауы қазынаға тұнған қасиетті Сыр өңірінде бүгінде көптеген кәсіпорындар жұмыстарын қайта жандандырып, қарқын ала бастады. Жұмысы қайта жанданған компаниялардың бірі Арал құрылысы. Аталған кәсіпорынның бүгінгі жұмыс қарқыны туралы толығырақ келесі бейне ақпаратта. Бүгінгі таңда кәсібін өркендетем деген мекемелерге үкіметтің қолдауы көп. Сондай қолдауға ие болып отырған серіктестіктердің бірі Арал құрылысы компаниясы. Индустриялық инновациялық жоба аясында ашылып, жол салуды кәсіп еткен компания ендігіде тек өз өнімдерін қолданады. Алға адымдаған кәсіпорын Арал ауданындағы бұрынғы Батыс Қазақстан темір жол саласында көпір құрылысы мекемесінің ізі бойынша құрылған. Сонау 1980 жылы 300-ге жуық адам жұмыс жасаған зауыт 25 жылдан соң дәлірек айтқанда 2005 жылы жеке серіктестік ретінде бөлініп шыққан. Ол құрылған уақытта жаңа Батыс Қазақстан темір жолының 300 адамды қысқартып, біз 50 адамдай жұмыс қалып қалдық. Соның басын алып қалдық. Соның өндіріс не істейді ғой, техникасын алып қалдық. Сонымен бастап жұмыс істедік. Біз енді негізі құрылыс саласында жұмыс істедік. Уақытында тендерге түсіп жұмыс істедік. Енді Аралда, Қазалыда осы ауданның көлемінде жұмыс істедік. Бүгінде Арал құрылысы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аймағымызда асфальт және бетон өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Болашақта зауыт осы шығарылған өнімдерді сатпақ ниетте. Өндірілетін өнім көлемінің көп болуына сай жергілікті жерден алынатын шикізаттар жетіспейді дейді мамандар. Сол себепті шикізаттарды қазіргі таңда өзге қалалардан алдыртады екен. Атап айтар болса, қиыршық тас Мұғалжардан, цемент Шымкенттен арнайы тапсырыспен әкелінеді.
шикізат мынау шебін дегенді мұғаджардан аламыз. Құм дегенді мынау қармақшыдан аламыз. Сементті Шымкенттен аламыз. Сырттан аламыз. Барлық шикізаттарды сырттан аламыз. Аталмыш нысан 2017 жылы өз жұмысын бастады. Нарықтың талаптарына толықтай бейімделген кәсіпорын сапа стандартына сай өнімдер шығаруда. Бұл зауыттағы технологиялар Ресей елінен әкелінген және мұндағы жұмыстардың барлығы толықтай автоматтандырылған. Қуаттылығы тәулігіне 600 тоннаны құрайтын зауыт қажетті техникалармен де толықтай қамтылған. Екі қоба, екі автокран 25 тонналық. Ауыр-ауыр техникалар бар. 3-4 КАМАЗ бар, самосавалдар, трактор дегендер бар техникалар. Әлде де аламыз. Бүгінде Арал ауданында заманауи типтегі аурухана салынуда. Жаңа ауруханаға қажетті асфальт бетон өнімдері міне осы Арал құрылысынан алынады. Құрылыс жұмыстарына жауапты мердігерлер ағымдағы айда зауытқа 1150 тонна асфальт өнімдеріне тапсырыс берген. Сұранысқа сай өнімдерін дер кезінде және уақытсында алып отырғандықтарын айтып дән риза. Арал қаласына былтыр келген болатынбыз, осы жаққа үлкен аурухана салып жатырмыз. Асфальт өте жақсы, керемет. Бұл 1120 тоннадай өзі жайып тастадық. Жалпы Арал құрылыспен былтырдан бері жұмыс жасап жатырмыз. Бұл асфальт зауыты ғана емес, және де бетонный зауыты бар. Алдағы уақытта зауыт екі ауысымда жұмыс жасайды. Сонда өндірілетін өнімнің көлемі де екі есеге артады. Тек арнайы маусымдарда ғана жұмыс істейтін Арал құрылысына биыл газдың келуі көптеген көлегейлі мәселелердің шешімін табуына ықпал етті. 60 адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отырған Арал құрылысы, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Қазмұнайгаз, Вертикаль сынды ірі компаниялармен жұмыс жасауда. Қазіргі таңда серіктестік басшылары аудандағы Тоқабай елді мекеніне жол салуды жоспарлап отыр. Аймақ тынысындағы ырғақты даму үрдісінің негізі ол үдемелі индустриялы-инновациялық даму бағдарламасы. Осыдан 13 жыл бұрын жекеге бөлініп шыққан кәсіпорын күні бүгінге дейін аймақ тұрғындарын сапалы өнімнің түрлерімен қамтуда. Тікелей эфирдегі бағдарламамыз жалғастырамыз. Елбасы Қазақстан халқына арналған жолдауында халық арасындағы әлсіз топтарға әсіресе әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген жанұялар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қамқорлық көрсетіп, оларға қоршаған ортада қолайлы жағдай жасау етуді талап етеді. Бұл бағытта мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін кедергісіз орта қалыптастыруда өңіріміздегі арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету балалар орталығы бір қатар шараларды қолға алып, мемлекет басшысының тапсырмаларын ойдағыдай орындауда. Жуырда елордамыз Астана қаласында өткен Еңбек күні форумында балалар орталығы әлеуметтік қорғау жүйесіндегі үздік қызметкер республикалық конкурсына қатысып, үздік медициналық әлеуметтік мекеме номинациясын жеңіп алды. Жылт еткен жағымды жаңалықты қалт жібермейтін жаңа күннің ұжымы бүгін арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету балалар орталығының директоры Айгүл Шамшатованы арнайы шақырып, әңгімеге тартқалы отырмыз. Егер мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, жолдаңыздар. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Айгүл Бердібекқызы, жаңа күн төріне қош келдіңіз. Жеңістеріңіз құтты болсын. Енді әңгімемізді осы конкурстан бастасақ, жалпы конкурс қалай өтті, ондағы талаптар қандай, соған тоқталып өтсеңіз. Бұл марапат біздің ұжымымыз үшін үлкен жетістік болды. Өйткені мүмкіндігі шектеулі балаларға жасалған жұмыстардың нәтижелігі деп айтуға болады. Енді байқаудың талаптарына тоқталатын болсам, бұл байқаудың талаптары негізі 3 жылдық осы орталықтағы жасалынған жұмыстардың қорытындылары, жетістіктері бойынша құжаттарды ұсыну болып табылды. Яғни ол 12 бөлімге бөлінді. Енді атап ішінде тоқталып өтетін болсам, ең бірінші осы Талсуат елді мекенінде орналасқан ғимарат. Ғимараттың ішіндегі балалардың қауіпсіздігі, оның өрт қауіпсіздігіне сәйкес болуы, террорға қарсы жаңағы санитарлық талаптарға сәйкес болуы, сонымен бірге жаңа айтып өттіңіз, кедергісіз ортаның болуы балаларға. Осы сияқты көптеген талаптары болды. Сонымен бірге біздің орталықтың материалдық техникалық базасы, яғни осы арнаулы әлеуметтік қызметтерді қандай бағытта көрсетіліп жатыр және қандай жағдайда көрсетіліп жатыр. Осы бойынша біз құжаттар ұсындық. Яғни бұл дегеніміз біздің орталықтағы кабинеттер, кабинеттердің соңғы заманауи жаңағы құралдармен жабдықталуы, осы бойынша талаптар болды. Сонымен бірге осы орталықта жұмыс жасайтын мамандардың біліктілігі,
тәжірибелігі, неке осындай күндізгі бөлімнің болуы қазір білесіздер, біздің мемлекетіміз стационарлық үлгідегі осындай балаларды жартылай стационарлық, яғни күндізгі болу бөлімшелерінде болуды жолға қойып жатыр. Бұл дегеніміз балалар мемлекет тарапынан қолдауды жаңағы ата-ананың қасында отырып та ала алады. Осындай талаптар болды. Өздеріңіз жаңа айтып өттіңіздер, 26-шы қазан күні Бейбітшілік және келісім сарайында осы Еңбек күні форумында осындай үлкен марапатқа номинацияны жеңіп алды. Жалпы Айгүл Бердібекқызы, бұл конкурс жыл сайын ұйымдастырылып тұрады ма негізі? Бұл жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Биыл біз бірінші рет қатысып отырмыз. Бірінші рет қатыстық және осы номинацияны жеңіп алдық. Иә, бәйгені алдыңыздар. Жалпы талаптарының өте қатал болғанын айтып отырсыз. Енді марапатқа қол жеткізу соған қарағанда оңай болмаған сияқты ғой. Әрине, оңай болған жоқ. Сонымен бірге ерекшелігі былтырғыдан биыл онлайн дауыс беру де қоса жүргізілді. Біздің орталық жаңа көпшіліктің дауысымен бұдан да біз бірінші орынды алдық. Номинация бойынша да алғашқыда көріндік. Өзіңіз айтып өттіңіз, күндізгі болу бөлімшесі деп. Енді соған тоқталып өтсеңіз. Күндізгі болу бөлімшесі 2012 жылы ашылған. Біздің орталықтың жанынан 20 балаға ашылған болатын. Қазіргі кезде біздің балалардың саны 63-ке дейін көбейтілді. Бұл жерде де жаңағы арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Жеті бағыты бойынша біздің өзіміз көлік қызметін ұсынамыз. Ата-аналар мүмкіндік шектеулі баланы отбасынан шықпай-ақ, үйінен шықпай-ақ біз баланы алып, орталыққа келіп, жаңағы арнаулы әлеуметтік қызметтерді көрсетіп болғаннан кейін отбасына қайтып қайтарамыз. Жалпы орталықта қанша бала бар негізі? Бүгінгі күнге 124 бала бар орталықта. Олардың жағдайлары әртүрлі ма? Әрине, олар жаңа біздің орталық бұл 3 жастан 18 жасқа дейінгі мүмкіндік шектеулі балаларға стационарлық және жартылай стационарлық үлгіде қызмет көрсетеді. Көбісі психоневрологиялық аурумен ауыратын және трихимал аппараты бұзылған балалар. Енді сіздерде әрине ондай жандармен негізі жұмыс істеу төзімділікті, шыдамдылықты, сабырлықты қажет етеді ғой. Енді мамандардың біліктілігі қандай жалпы? Біздің орталығымызда бүгінгі күнге 219 қызметкер жұмыс жасайды. Жаңа айтып өттім, 8 бағыт бойынша арнаулы әлеуметтік қызметтерді көрсетеміз. Біліктілігі, тәжірибесі мол мамандар жұмыс жасайды. Дәрігерлер, жаңағы орта кіші бунайы жандары, педагогтар, психологтар, логопедтер, тәрбиешілер жұмыс жасайды. Енді осы сұхбатымызды үзе тұрса, өйткені бізбен байланысқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба, Айгүл ханым? Саламатсыз. Сізге сұрағым бар еді. Егер бала күндізгі бөлімге қабылданатын болса, оған мемлекет тарапынан төленетін жәрдемақысы мен ата-аналарына төленетін төлемақысы сақталады ма? Сұрағыңыз түсінікті. Күндізгі бөлімге келетін балалар бұл барлық жаңағы арнаулы әлеуметтік қызметтер мемлекет тарапынан қаржыландыратын болғандықтан сіздің айтып отырған жаңағы балаға және ата-анаға төленетін төлемақы, жәрдемақы ол сақталады. Ата-ана өзі алады. Жалпы енді сіздердің орталықтың қай бағытта жұмыс жасап жатыр? Мүмкіндігі шектеулі балаларға қандай көмек көрсетіп жатыр? Бір арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету балалар орталығы, жаңа айттым, бұл 3 жас пен 18 жастың аралығында мүмкіндік шектеулі балалар бізде қызмет алады. Негізгі мақсатымыз осы арнаулы әлеуметтік қызметтерді үй жағдайына жақындатылған тұрмыстық жағдайда көрсету. Жаңа айтып өттік, енді тоқталып өтейін, 7 бағыты дедім, тұрмыстық бағыт, яғни бұл күнделікті гигиеналық жаңа қызметтегі жеке қызметтер, яғни балаға жаңағы жарық, жайлы орын ұсыну, сонымен бірге 5 мезгіл тамағын, жаңа кір жуу, көлік қызметі деп жатырмын, шаштараз қызметі, осы қызметтердің барлығын біз ұсынамыз балаларға. Сонымен медициналық қызмет бұл. Бізде енді балалардың барлығы үнемі дәрігердің бақылауында болады. Сауықтыру, оңалту шараларына байланысты барлық жұмыстар жоспарға сәйкес жүргізіледі. Сонымен бірге балалардың жаңағы айтып өттім, тірек қимыл аппараты бұзылған балалар, осы балаларға арналған бізде арнайы
соңғы үлгіде жабдықталған кабинеттеріміз бар. Емдік дене шынықтыру деп жатырмыз, массаж. Осы балалардың, енді айтып өтейін, осы жылдың өзінде біздің үш баламыз, осы жылдың өзінде үш баламыз арнайы құрылғының ходунок дейміз ғой. Соның сол осында арнайы құрылғының көмегімен жүріп жатыр. 24 баламыз жаңағы тірек буын, жаңағы басын, белін ұстауға уже осындай жақсы жетістіктеріміз бар. Әрине, бұл бір жылдың көлеміндегі емес, бұл мамандардың неше жылдық жұмыстарының нәтижесі деп айтуға болады. Сонымен қатар, сіздерде біздің білуімізше, мына арт терапиясы, музыка терапиясы да бар емес пе? Ертегі терапиясы. Әрине, бұл енді педагогикалық қызметке жатады. Педагогикалық қызмет жаңағы мүмкін шектеулі балалар болғаннан кейін басқа балаларға қарағанда біздің бағдарламамыз бөлек. Бұл балаларға арнайы бағдарламамен жаңағы айтып отырдым, тәрбиешілер, дефектологтар жұмыс жасайды. Музыка, дене шынықтыру, еңбек терапиясы бойынша мамандар жұмыс жасайды. Енді айтып өтейін, жақсы біздің биылғы жылғы 2007-2018 жылдары біз 18 іс-шараға қатысыппыз. Осы қалалық, аудандық, республикалық деңгейдегі балалар үнемі біз бұндай жаңағы шаралардан қалдырмауға тырысамыз. Әрине, ол мамандардың жұмыстарының нәтижесі. Осы жылы біз жылсай республикалық өнер фестивалінде біздің Серік Мұрзалы деген баламыз вокал номинация бойынша 3-ші орынды иемденді. Біз үшін бұл үлкен қуаныш. Енді осы ретте бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар. Қосып көрсек. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Айгүл ханымға сұрақ қойсам, осы бағдарламаны көріп отырмыз. Еңбегіңіз саулықтар жазылсын. Бірақ ата-аналарға да қолдау керек деп ойлаймыз. Осындай мүмкіндік шектеулі баласы бар ата-аналарға қандай кеңес берер едіңіз? Енді баланың туа бітті жаңа айтып жатыр, жүре пайда болады балалардың жаңағы денсаулықтарындағы ақаулар. Сондықтан баланың диагнозы анықталғаннан кейін дереу жаңағы оңалту, түзету, дамыту жұмыстарын дереу қолға алған жөн. Сол кезде ол жемісті болады. Ол үшін біздің облысымызда, біздің мемлекетімізде өте мүмкіндігі шектеулі балаларға жақсы жағдайлар жасалған. Біздің облысымызда түзету кабинеттері, оңалту орталықтары, біздің орталығымыз сияқты медициналық әлеуметтік мекемелер бар. Осы мекемелерге балаларды ертерек әкеліп, ата-ана осындай жұмыстарды жүргізу керек, баланы толыққанды қоғамның мүшесі ретінде тәрбиелеу керек. Айгүл Бердібекқызы, сонымен қатар мына сіздердің орталықта ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалар бар. Олардың құқықтары мен мүдделері қалай қорғалады жалпы? Жаңа өзімнің сөзімде айтып кеттім, бізде жаңағы 7 бағыт бар, соның біреуі әлеуметтік құқықтық қызмет. Яғни бала біздің орталыққа кіргеннен бастап ол баланың әлеуметтік статусы анықталуы қажет. Бүгінгі күнде біздің балаларымыздың жетім және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған толық емес отбасынан балалар тәрбиеленуде. Енді неке және отбасы туралы заңнамаға сәйкес біздің орталықта заңгер бар. Ол барлық осы балалардың құжаттарына сәйкес құжаттарын рәсімдеу, басқа да жәрдемақысын алу сияқты құжаттары дер кезінде уақытылы осы заңнамаларға сәйкес жүргізіп отырады. Біздің орталыққа стационарлық деңгейде өткізген әрбір қызмет алушының жолдамамен келген қызмет алушыға қорғаншылық тағайындалады. Ол әрине сол орталықтың басшысы болып есептеледі. Жалпы Айгүл ханым, осы мүмкіндігі шектеулі балаларға біздің қоғамдағы азаматтардың көзқарасы қандай? Біздің енді бүгінгі күнде осындай керемет ғимаратта, осындай арнаулы әлеуметтік қызметтердің сондай барынша өз дәрежесінде жүргізілуі әрине ол аймақ басшыларының, сонымен бірге Қызылорда облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басшыларының осы кісілердің қолдаулары деп айтуға болады. Енді бұдан бөлек біздің мүмкіндігі шектеулі балаларға қоғамның көзқарасы қазір мүлде басқа. Барлық атаулы мерекелерде не болмаса басқалайда біздің азаматтар, жомарт жаңағы қайырымды кісілер келіп, осы балалармен бірге болып, осы кісілермен бірге барлық шараларда бірге болып отырады. Сонымен ішінде айтып өту керек, үміт және еларай қоғамдық қорлар бар. Бұл қоғамдық қорының осы азаматтар үнемі біздің балаларға бір мерекелік күндерді ұйымдастырып жатады. Қызықты бір күн деп біздің қаламызға шығарып, жаңағы мұз айдыны бар, жаңағы тағы ертегілер көруге, мынау демалыс паркіне апарып, балаларды осындай демалдырып, жақсы балалардың көңіл күйін көтеріп отырады.
Енді орталықтың бүгінгі материалдық техникалық базасы жалпы заман талабына сай ма негізі? Әрине сай. Жаңағы сіз біз оның қорытындысы біздің осы номинацияны алуымыз, жаңа айтып өттім, талаптары әрбір кабинеттегі осы балалармен жүргізілетін жұмыстар, құрылғылардың біз талаптарға сәйкес суретін жіберіп, қай кезде алынды, онымен қандай маман жұмыс жасайды, осының бәрін біз республикалық жаңағы комиссияға ұсындық. Соның шешімі ретінде бізге осы номинацияны жеңіп алдық. Жалпы орталық мамандарының біліктілігін арттыруда өзге облыстармен болмаса шетелдермен байланыс орнаған ба негізі? Тәжірибе алмасу бар біздің мамандардың Астана қаласында. Біз дәл осындай медициналық әлеуметтік мекемелердің арасындағы жүргізілетін жаңағы конференциялар бар, басқа да тренингтер, мысалы біздің үнемі білімін жетілдіріп отырамыз, психологтардың, логопед, жаңағы тәрбиешілердің, өйткені біздің балаларымыз мүмкіндігі бөлек, сондықтан үнемі ізденіс үстінде, біздің мамандарымыз үнемі тәжірибе алмасу үстіндеміз. Маман тапшылығы бүгінгі күнде жоқ. Енді орталықтың алдағы жұмыс жоспарымен бөлісе отырсаңыз, қандай мақсат міндет қойып отырсыздар алдарыңызға? Енді бізде қазіргі уақытта күндізгі бөлімнің жұмысын жетілдіру, яғни жаңағы стационарлық үлгідегіден бөлек ата-аналардың көбінесе сұрауы бойынша бізде әлде де қосымша кабинеттер ашылса, балалардың мысалы біздің орталық күнделікті қарапайым дағдылардан бастап үйретеді. Қарапайым дағдылар дегеніміз не? Ол күнделікті баланың орталыққа келгеннен кейін киімін шеше алуы, оны қайтып киінуі, орындыққа барып отыруы, ол ас іше алуы, мінекей осы дағдылардың барлығын біз жетістік деп санаймыз. Өйткені ол жаңа айтып өттім, біздің балаларымыз психоневрологиялық аурумен ауыратын балалар болғандықтан біздің қызметкерлердің әрбір жұмысы ол жетістік деп, осындай біздің өзі жоспарланған жұмыстарымыз бар. Алдағы уақытта да осы облыс көлемінде және республикалық деңгейде өткізілетін осындай мүмкіндік шектеулі балалардың арасында өткізілетін барлық іс-шараларға қатысу жоспарланып отыр. Айгүл ханым, енді бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңыз берекелі болсын, аман сау болыңыз. Рахмет сіздерге де.
тікелей эфирде жағымды жаңалықтар мен танымдық ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Адам қиялында шек жоқ. Жайлы өмір сүру үшін зәулім үй тұрғызып, оның үшін сан түрлі жиһаздармен толтырады. Әрине, бұл қыз-келіншектер үшін асқан жауапкершілікті талап ететіндігі белгілі. Солай емес пе, Сұлушаш? Әрине, әсіресе әйелдер үшін үй жабдықтарының көңілге қонымды болуы маңызды. Егер ас дайындайтын бөлменің биіктігі 2,5 метр болса, үй қабырғасын толығымен сырлағаныңыз дұрыс. Сонан соң ас үй жиһаздарын бойыңыздың сәйкестігіне қарай таңдап алуды естен шығармаңыз. Осы ретте жиһаз түрлерін таңдауда ескеретін жайттар алдағы бейне материалымызда экранға зер салайық. Адан үй алып немесе өз баспанаңыздың жиһазын жаңартуды ойға алсаңыз, бірден таңдау жасай алмай әбігерге түсетініңіз анық. Себебі бүгінде түрі мен түсіне, сапасы мен бағасына қарай жиһаз түрлері өте көп. Ендеше арнайы мамандар пікіріне сүйене отырып, жиһаз таңдауда ескерер басты жайттарды анықтап алсақ. Қазіргі кезде жиһаз сәнінің екі түрлі бағыты бар: классикалық және модерн. Классикалық стильге имек сызықты, нақышты элементі бар ағаштың күңгірт түрлерінен жасалған жиһаздар жатады. Классикалық үлгідегі жиһаздардың ерекшелігі сол, ол қашанда көңілге қонымды, көрген көзге жылы ұшырасады. Сондықтан да мамандар көбіне сатып алушыларға классикалық үлгідегі жиһаздарды ұсынады. Жалпы жиһаз таңдағанда үйлеріңізде біріншіден стиліне, дизайнына мән берген жөн. Өткенде сіздің үйлеріңізде барлығы ақ мебель болса, ақ столдар, ақ жиһаздар алу керек. Мысалы, мына көріп тұрғаныңыз белоруссиялық жатын бөлмесіне арналған жиһаз. Бұның ерекшелігі, бұның классикалық стилі. Бөлменің стилі қандай болмасын, үйлесімді интерьеріне арналған барлық жиһаз бұйымдарын бір материалдан таңдаған дұрыс. Жиһаз жасау саласының жілігін шағып, майын ішкен мамандар сатып алушыларға көбінесе табиғи материалдардан дайындалған өнімді алуға кеңес береді. Себебі табиғи заттардан жасалған дүниелердің сапасы берік келеді. Мәселен, ағаш. Ағаш экологиялық ең таза және сапалы материал болып табылады. Баспанаңызға жиһазды дұрыс таңдай біліңіз, себебі үй ішіндегі үйлесімділік пен жайлылық көңіл күйіңізді көтеріп, жаныңызды жадыратады. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған, өлді деуге болама айтыңдаршы өлмей тұғын артына сөз қалдырған. Иә, расында өз заманында барша адамзат үшін толғанысқа түсіп, түрлі ойларға шомып, бүгінгі таңда да кең қолданыста жүрген жүрекжарды туындылардың авторы атанған ұлылардың сөзін ешқашан да өлді деуге болмас. Олай болса, ұлылардан ұлағат өткендерден өнеге алайық. Сөз қасиеті көркемдігінде, ой қасиеті шындығында. Тумай жатып толдым деме, толмай жатып болдым деме. Досыңды үш күн сынама, үш жыл сына. Әділ сөз ащы көрінер. Тіл байлығы, тіл тазалығы ұлт қасиетінің салт санасының негізгі өнегесі, нағыз белгісі. Жаман туған бар болса, жақсы жолда сызар болса, жазаны сонда көрерсің. Ашық айту, анық айту болғанымен ақиқатты айту емес. Шын беріле қызықтаған нәрсе ғана адамның жүрегінен орын алады. Қадірменді көрермен, жаңа күннің бүгінгі шығарылымы осы жерден тәмәм. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз, күндеріңіз сәтті, өнімді өтсін. Амандықта жүздесейік, ағай. Асулар мен жондарды суретшідей сомдады дала. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Жолдар мен заула, жүрегімде оттай сезімім барда. Жетпейтін қиял алда, бәрі, бәрі алда. Ұлы дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға, әлі талай аттанамыз.
көшені жүріп өткен кешегі қиял ойым кешеді самғап жүрегімде таңғырсын көнен жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолдар жүрегімде таңғырсын көне жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолда оу алыс түзу жолдар мен заула жүрегімде отта сезімнің барда жеткізбейтін қиял алда бәрі бәрі алда оу дала шақырады алда таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға әлі талай аттанамыз ұзақ жолға алыс түзу жолдармен заулап жүрегімде оттай сезімім барда жеткізбейтін қиял алда бәрі бәрі алда оу дала шақырады алда таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға әлі талай аттанамыз ұзақ жолға